19 қарашада Димаш Құдайберген алғаш рет Жапонияда өнер көрсетеді. Токиода өтетін IBU TV Song Festival 2019 халықаралық фестиваліне Димаш арнайы қонақ ретінде шақырылған. Бұл туралы ол өзінің Instagram парақшасында жариялады. Осы кешке Димаштан бөлек қонақ ретінде Түркиядан Мустафа Сандаль, Австралиядан Дан Султан сынды топ жұлдыздар қатысады. 2 сағатқа созылатын телевизиялық фестивальді Хабар арнасының эфирінен тамашалай аласыздар. 19 қарашада Токио қаласында Жапония елінде өтетін ABU Song TV фестивальге Димаш Құдайберген қатысады. Дәл осы шара хабар агенттігі үшін өте маңызды. Сонымен бірге біз бәрімізде білеміз, Димаштың Азияда көптеген жанкүйерлері бар деп, сол өз жанкүйерлерге Токио қаласында осы шараның барысында өз әнін ұсынады.